сол мына қамшыны меңгеру, бұның қазір мектебін ашуға болады. Мектебін ашуға болады. Бұнан біз көп тәжірибені өттік. Енді кез келген, мысалы, кез келген ауру қамшы арқылы емделеді де, бірақ емделмейді де. Себебі не? Ол адам өзінде тұр. Бұл жерде қандай? Мынау іштегі мынау самовнушение деген қарапайым айтады, самовнушение бұтты. жоқ, бұнда бұл жерде шайтан мен жынды, сен шайтан мен адам ширк қосыл дейді ғой. Бұл мына шайтан сезімді қуат. Жын деген біздің естуші, көруші, алушы, жаратушы қуатымыз ғой. Сол екеуі қосылып кетеді. Мінекей. Сонда ібіліс не істейді? Шайтан арқылы басқарады жынды. Ібіліс жыннан жаралғанмен, ібіліс шайтаннан жынды басқара алмайды. Біз адамнан жаралдық, біз адам атамызға біз әсер бере алмаймыз, басқара алмаймыз. Керісінше адам бізді басқарады, адам атамыз. Адамдық бізді басқарады, біз адамдықты басқара алмаймыз. Қанша біз заң шығарайық, біз неғылам, біз адамдықты басқара алмаймыз. Адамдық, Алла Тағаланың жаратқан адамдылығы, махаббаты бізді басқарады. Біз махаббатты қанша ғашық болғанмен біз басқара алмаймыз мінекей. Сол сияқты жынды ібіліс басқара алмайды. Ібіліс неген жыннан бөлінген білім ғой, періште ғой. Ібіліс шайтан арқылы басқарылады. Сондықтан адам денесінде осы әйелдік қуат гормон, еркек қуат екеуі қосылып кетеді да, сол еркектік пен әйелдік гормонды ажырату керек. Бөлек бөлек ақылмен басқарылу керек екеуі. Ақылмен басқару үшін, соны ажырату үшін міне сонда мына әр осы бақсылық қасиетті меңгерген оның өрісінде сондай қалың қуат болу керек, анаған өріс белу керек. Қамшы арқылы адамға сол өріс кіреді. Сол кезде сол өріс ана нұр кіріп сол екеуін ажыратады, шайтанмен қуат. Енді соны адам өзі ақылмен басқару керек. Көбісінің енді ақылы соған жетпейді. Кірген ана ажыратқанмен сол ана өзін өзін басқара алмайды. Қорқынышқа неғып кетеді, күмәнға түсіп кетеді, қайтадан неғып кетеді. Я болмаса шамалы жақсарса болды, осы маған жетеді дейді де тастап кетеді. Сонан кейін не болады? Қайтадан ол шыққан нәрсе кіріп алады да адамда қорқыныш болады. Бұл үш кезеңнен өту керек. Мына сафра лимфа сабыда дейді да, сосын қан суы бар ғой. Төртінші бар қан суына келіп тіреледі. Осы төрт іш қышқылды тазартып біз үш циклдан өту керек. Кезінде жаңағы айтқан тоғыз түрлі қамшы болады деді да, мен ойладым тоғыз түрлі деп әртүрлі қылып өруге тырыстым да. Сөйтсем ол бұның бәрі мен енді түсінбеген екен. Шынында айналып келгенде қамшының тоғыз түрлі мінезі болады екен. Яғни әр қамшыны тоққанда қарап отырсаң мінез пайда болады. Міне қазір мысалы мына жерде міне екі түрлі қамшы тұр. Мына біреуі мына жеңіл мына несіменен тұр мына, біреуі мінекей мынау тоғыз өрімдік дейді, ішінде тағы жасырын нелері бар. Міне осы қамшының ішінде жасырын тағы да құпия өрімдерді тығамыз мінекей. Яғни жақында тағы енді бұлар мына екінші дәрежелі қамшылар. Бірінші дәрежелі қамшылар бұлар жеңіл үйренуге, онда мында шашақ аз болады, сосын несі де өлімі де аз болады, онда құпиясы аз болады, ол бірінші дәрежелі. Енді үшінші дәрежелі қамшылар тоқытып жатыр, соған үшінші дәрежелікке тіптен мынандай қылып үш айрық тоқытты. Яғни мына үш тіл дегеніміздің өзі болашақта рухани ауру пайда болады деген, мына латын дегенім ана мәңгүттік пайда болады деген сөзі. Мына қазақ тілі мынау болатын болса тағы екі айрық тіл болады, ағылшын мен орыс тілі деген. Осындай мына үш дәрежелі қамшы болады. Әрқайсысында мынаның өзінің тоғыз түрлі мінезі бар. Тоғыз түрлі мінез пайда болады адамның несіне қарай. Анау енді оны әрім оны сен мінез беремін деп тоқымайсың. Тоқып отқаның өзі қолың қалай жүреді солай шығады, сосын сонда бір мінез пайда болады да, бір ерекше. Сол мінезіне қарай адамды таңдайды ана емдіні. Сондықтан бұрын біз бір қамшыменен жүз адам келсе де қамшылай беретін едік, қазір ол жоқ. Қазір қай көрдің ба, жынның да ненің мінез өзгерді. Сен ана қамшыңа үйреніп алады да ана шықпай қояды дереу. Басқа онан да басқа мінезді келесіде басқа мінезіне қалсаң оны байқамай қалады. Көрдің ба, осында бір бұнында бұл үлкен бір өнер, бұл да дамып жатыр. Сондықтан мына қамшылық осы бақсылық меңгеретін мектеп ашу керек, оны еркектер меңгеру керек. Сонда біз әлемдегі ең жазылмайтын аурулардың өзі қазақ елінде де жазылатын, қазақ елі бүкіл әлемнің мына рухани тазару осы еліне айналады. Біз сол әлемге сол жол көрсететін баяғы біз кезінде ілімді әлемге таратқанбыз. Ілімге қалай Құдай патшалығында өмір сүру деген ілім ғой енді. Ілімді меңгеретін, ілімді тарататын біз елге айналуымыз керек. Біз қанша қазір әлемнен 30 елмен бірдей боламыз, өнер ғылымда неғымыз ол да үйрену керек қой дегенмен де, бірақ біз жұрттың қоларын өндірген нәрсесін алғаннан кейін біз оның егесі, мирасқоры болып саналмаймыз. Бәрі ол сол құралды шығарған сол гер неміс па? Неміс соның егесі болады. Соның рухы сол ана құралында тұрады. Біз сондықтан өзімізге қазаққа тән өнім өндіруіміз керек. Біз өніміз біріншіне, бірінші бізде
әлемге танымал біздің тағамымыз болу керек. Біздің әйелдеріміздің бәрі дәретпен жүретін болса, біздің әйелдеріміздің баяғы аналарымыз сияқты болғанда, біздің бүкіл жеріміз, шөбіміз бәрі тазарады, біздің ауамыз тазарады бірінші. Еркектеріміз тез рухани қалтан тазалық бірінші қалтаптан бастайды. Және әрбір үйде ең бірінші тазалықтан бастау керек. Сол 40 күн тазалықты меңгерсе, өзінен өзі сол үйде бір жақсылықтар ене бастайды. Әруақ енеді, яғни үйге. Үй тазайды. Міне сонан басталу керек. Сонан кейін енді мына өте күрделі аурулар, бүкіл нелердің бәрін айналдырсаңыз ордар арқылы. Бірақ енді бұның өзі қазір әркім әртүрлі түсінеді. Бұрын кезінде қорқыныш қылды, әсіресе мына біздің тілшілеріміз, жазушыларымыз. Намаз оқиды. Иә, тек намаз оқу керек. Міндетті түрде намаз оқу керек. Намазсыз болмайды. Біз қазір мен енді масқапты сынап сүйтіп жүрмін ғой, енді көп уақыттан бері мен масқапты сынап жүргенде мұнан бір жек көргендіктен сынап жүрген жоқпын. Бұның қателіктерін сынап жүрмін де. Масқапсыз болмайды. Бес парызымыз керек, бірақ ол бес парыз қазір масқап тұрған емес. Ата жолымыздың, бабаларымыздың меңгерген біздің намазымыз. Мысалы қазір мүмкін түрлері мәуліт айы деп жатыр. Мәуліт айы емес, өйткені айменен ешқашан да мынау адам өмірі деген саналмайды ғой. Адамның көзі екі нәрседен тұрады. Біреуі бір жарысы, көздің бір жарысында өмір тұрады, екінші жарысында жаратылыс тұрады. Енді біздің қазіргі көріп отқан екі жыл санау дейміз. Біреуі хижра, біреуі григориан. Григориан деген өмір, тіршілік, ал енді хижра деген жаратылыс. Бүкіл жаратылыстың есебі хижрада тұр. Енді сол жаратылыс деген ол бізге бағынбайтын нәрсе ғой ол. Біз жаратылысқа шығамыз, жаратылысқа айналамыз. Біз сонда хижрадан, біз өзіміз сол хижрадан пайда боламыз, көктен түсеміз, сөйтеміз де қайттан сол соған айналамыз. Яғни хижра деген судың есебі. Соған болайын пайғамбарымыз хижрада туылды деген сөз, ол деген ақымақтық. Күннен туылады адам деген. Ұрықтан туылады. Жаннан туылмайды. Жаннан көбейеді. Жаннан бөлінеді. Неге? Жан баста бар. Соны шәкәріміз айтқан, жанды жолдан қос деп, діншілер шатасы деген. Жанды біз ешқашанда, біз өзіміз жарата алмаймыз. Міне, жанды Алла Тағала береді, біз жанды көбейтуіміз. Біз кіші жаратушымыз. Яғни біз жанды көбейтеміз. Біз еркімізбенен мына өмір ұрпақ келді ма, сол көбеюші жан ол. Ол қаяқтан пайда болды? Оның негізі ұрықтан. Ұрықтан пайда болғаннан кейін жан мен ұрық бір деп атайды. Жоқ, ол жан мен ұрық бір, ол қандай жағдайда? Ол Алланың қасында ғана бір болады, ұрық пен жан. Ол жәннатта ғана бір болады. А біздің өмірімізде ұрық бөлек, жан бөлек. Біздің шайтандығымыз бар. Шайтандығымыз әйелдерде молырақ болады, жындылығымыз еркектерде көп молырақ болады. Яғни мужской, женский гормон дейді орысша айтқан кезде. Міне осындай біз қазіргі осындай біз білім керек. Осы білім қаяқта бар? Енді айналып кеткенде, қазір бар нәрсенің емі, шипасы бәрі неде тұр? Иманда тұр. Енді бұл жердегі біз енді намаз оқысақ, бес парызын алсақ иманды болдық деген ямыз, иман келтірдік дейді. Иман деген не? Иман деген хабаршы. Иман деген саған емші. Иман деген ол саған берілген тағдыр, уақыт, жанға берілген қуат, жанға берілген білім, құпия. Осыны иман деп атайды. Сондықтан иман бар жерде адамзатта бүкіл мына жақсылық та, бүкіл мына бақыт та иманмен бірге. Сондықтан біз неден қазір иманды келдіріктен айналғанда біз иман тұрғысында біз мына Европа елдерінен, христиандардан иманнан төменбіз. Иман оларда, иман қуаты оларда жоғары. Алла Тағала соғып қойғанда, егер де ол Европа елдерінде иман болмаса, қазір араб елдерін сияқты соғысып кетеді ғой. Керісінше, сенімділік, мына вера дейді, біздің құлшылығымыздың бәрі сеніммен байланысты. Қазір масқабымыз ол иман емес, масқап сенім. Бұрынғы Алла Тағаладан жинаған иманның негізінде қалыптасқан сенім. Біз масқаппенен Алла Тағалаға сенеміз. Алла Тағаланың барлығына, хақтығына сенеміз де, енді Алла жолында соғыс деп өзімізді өлтіруге дейін барып жатырмыз да. Иман жоқтықтан пайда болып жатыр. Сондықтан енді сенім бір жағынан бізде біздің сеніміміз немен? Біздің сеніміміз жоғары. Мына христиандар сенім жоқ деп айтып отыр ғой, олар да сенеді. Бірақ біздің сеніміміз, құлшылығымыз жоғары, біздің сеніміміз тазалықпен, біз мына осы немен байланысты болған, жанмен байланысты болған, жанның тазалығымен байланысты болғаннан кейін біздің сеніміміз жоғары. Сондықтан енді айналып келгенде біз мынау иманды меңгеруді біз христиандардан үйренуіміз керек.
сенімді меңгеру христиандар бізден міне исламның бірлігі деген осы қазір. Бірақ сол иман мен сенімнің екеуінің де толық бірлігі, тазалығы барлығы кімде тұр? Қазақ халқында тұр. Қазақ халқында негізі діннің үш негізі бар. Бірінші мына қазір я деген әр қазақта жоқ дейді ғой. Яғни Құдай енді қазаққа бермейді деген сөзді, жаратпайды деген. Құдай жаратады. Ертең бізге Құдайдың таңбасын бере ме Құдай? Кімнің үнін береді? Ол Құдайдың ісі ғой. Құдайдың ісіне біз қазақта мынандай жоқ деген, енді Құдай енді қазақты түрлендірмейді, өзгертпейді деген, бұл надандық болады. Осы әңгімені доғару керек. Құдайға үлкен бұл қарсы, Аллаға, Құранға қарсылық болады. Я деген әріпті Құдай бізге орыс арқылы берді. Енді Яссауиде біз атайтын дейміз, ол қажырлық. Яғни діннің басы қажырлықтан басталу керек. Қажырлық деген не? Осы бірінші денсаушылық, жаңа тазалық, рухани біз нені меңгеру дегенде дін жолында, тазалық жолында қажырлық керек. Осы төзімділік керек, шыдамдылық керек. Осының бәрі бір осы қазақтың мына жылқы мінезі деген қажырлық, мінекей жылқыда тұр. Қажырлық мінезі, міне тектілігіміз. Сол қажырлықтан екінші біздің ең жоғалтып жүргеніміз мынау Мұхаммед пайғамбар мына сүйіспеншілік. Сүйіспеншілік деген ол махаббат. Енді махаббат дегенді әр сөзді жұп парымен жақында, яғни ол жақындық, туысқандық. Ең бірінші Алла Тағала біз адам жаратқан туысқандық жарат адам ата мен Хауа ананың арасында. Осы туысқандық жібі деген біз Абай атамыз айтқандай, ол Алланы сүй, жаныңнан тәтті деген. Жаныңнан артық Алланы сүй, бүкіл адамзатты сүй деген, бауырың деген. Түсінікті енді деген тазалық деген негізі сол. Жоқ, үшінші енді айтып кетейік. Үшінші негізі бұл ақиқат болады. Міне үш негізден тұрады. Ақиқат ол Інжіл. Өйткені ақиқаттың негізі барлығы біз қанша неғамыз, ол қазіргі мына немес ол христиандарда тұр, ол ақиқат европалықтарда тұр. Бірақ ол ақиқатты олар өздері де жоғалтып алды. Өйткені тазалығы жоқ. Өйткені онда біздің қазақ халқына тән қасиеттер оның. Сондықтан бүкіл ненің бұл жерде екі емес, үш діннің үш сипаты тоғысады, қазақ елінде тоғысады. Міне қазір рухани жаңғыру деген, рухани тазалық деген, яғни ол Құранда не деп тұр енді? Әкеге бақтыбекаға соны айтып отыр ғой. Әкеге балаға серт деген. Әкеге балаға серт деген сөз, сосын және бұл жерде әйелді Мәриямды қасиет оны тағынып тұру керек. Үш нәрседен: әйел, бала, әке. Міне үш нәрсенің тоғысынан бүкіл өмірде соның пайда болады, бүкіл тазалықта пайда болады. Сондықтан баланың тазалығы, әке менен шешенің тазалығы, баланың тағдырының тазалығы, оның болашағы, оның иманы, оның денсаулығы, оның бүкіл тағдыры соған байланысты. Мінекей ғылым да бәрі де айналып келгенде осы үшеуіне келіп тоғысады. Мінекей махаббат бар жерде, иман бар жерде, Аллаға деген сенім бар жерде ғана ғылым пайда болады. Ал тек қана білім өнерменен біз ғылымды боламыз деген ол енді қателік көп шығады. Қолдан ұрықтандыруға қалай қарайсыз дейді? Мен осы туралы қазір деген тұқым жоқ адамдар деген көтере алмай жүрген келіншектер көп. Біз көп ер адамға да байланысты. Иә, бізге де көп кездеседі. Бірақ енді бұны осындай көтере алмайтын кісілер кездесіп келіп жатыр, алдымыздан өтіп жатыр, көтеріп балалы болып жатқандар да бар. Бірақ оның бәрін қарап отырсаң, оның бірі ғана меңгереді екен. Мен өзім тәжірибемен өткіздім. Өйткені бұл біздің заманға, қоғамға байланысты өте бір қиын мәселе. Енді осы айналып келгенде қазір осы қазақ халқында өзінде тұрған құндылықтарды қазір біз біріміз былай бөлшектеп жатырмыз, біреуіміз былай бөлшектеп жатырмыз. Айналып келгенде осылардың бәрін біріктіретін, осылардың бәрін басын біргетін ғылым мектебі. Ғылым мектебін ашудың өзі, бірақ біз енді қазіргі замандағы отырған біздің ғалымдарымызбен, осы мына дін министріміз бар, дін мамандарымыз бар, бұлармен біз ғылым мектебін аша алмаймыз. Себебі неге? Бізге қазір ақиқаттан, қазір айналып келгенде Інжіл арқылы, Ғиса пайғамбар арқылы, Ғиса жер көктен жерге түседі, бізге ақпарат алатын мамандар керек. Мамандар дайындау керек. Бұл мамандар сол аққу сұңқарлар ата жолында. Енді аққу сұңқарлар бірақ хабарласып жатыр маған да. Бәріміз жаңағы заң бойынша жауып тастағаннан кейін мәңгіріп қалдық. Бірақ қазір рухани жаңғыру жүріп жатыр, мүмкін қолдай ма дейді деген сияқты әңгіме айтады. Енді біз бәріміз мәңгіріп қалғаннан кейін біздер не істейміз ары қарай дейді. Бірақ ашылғанбыз дейді. Дұрыс қой, бұл енді бұл ашылу жүрекке несі қазақ халқында тағы да басталады. Бірақ енді бұл жердегі табыл рухани нәрсе тек қана
Алла Тағала қазаққа ғибратты, басқа ұлтқа бермейді деген бір қателік те. Бұл жерде осы біздің қазір қазақта мына байлықты, осындай руханиын мына орыстар, басқа ұлттар қағып алып кетуі мүмкін. Олар бізден гөрі осы ертерек соны меңгеріп кетуі мүмкін. Олар деген Бақтыбек аға мен Қарағандыдан келген, өзін елші деп жүрген ол адам айтады, бұл деген уже болған дейді. Кезінде деген орыстарда өткен дейді бұдан. Әрине. Қандай енді қос қазір заман дух туралы сөйлеседі. Мой Бог говорит деп жаңағы. Дұрыс қой, енді қазір мына жаңа айтып отырмын, мына қамшының өзін біз бұрын анандай сабайтын едік, әртүрлі не болатын, қазірдің өзі өзгеріп отыр. Жыл сайын бәрі өзгеріп отырады. Яғни жетілдіріп отыру керек. Мына дін баяғы сол масхаб имам ағзам кезінде қалды, сол құндылықпен біз неғанды болмайды. Одан бері қаншама өзгерістен өтті, қаншама қарсылықтардан өтті. Сол сияқты бүгінгі қазіргі біз осы дәріптеп көрсетіп отқанымыз ендігі жыл өзгеріп кетуі мүмкін. Бұл үнемі жетіліп отырып, үнемі бұның басында сонда ізденпаз, жоғарғы дәрежеде сопылар болу керек. Бұған үлкен кісілер осыны меңгеру керек. Бұны біз енді үнемі талға салып отырмыз да, өзіміз қателіксіз нәрсе болмайды. Барлық біздің қандай ісіміз Құдай ғана қателіксіз шешім шығарады да, біздің барлық шешімдерімізде, біздің барлық әрекеттерімізде қателіктер бар. Сол біз қателіктерден барып үйреніп адам боламыз. Жақсы, мен кейде таң қаламын да. Мен осы жаңағы ерекше тұлға жобасын аштық қой, сіз ашып беріңіз, батасын беріп. Содан кейін бір арт терапи үлкен адам, ақсақал художник, суретші адам түсіргенмін. Енді онда деген жаңағы ғажап қарап тұрсам бір жағдай. Сондай адамды жаңағы мектеп бағдарламасына неге енгізбейді? Сіздей адамды жаңағы хотя бы мына деген жаңағы қамшама балдар шатысып жаңағы түрмеге түсіп жатыр, соларға барып бір лекция оқысаңыз үлкен бір зор пайда болар еді қоғамға. Соны неге пайдаланбай таңғаламын да. Енді бұл жерде шынында қазақ халқында жалғыз ол дұрыс, мен де ол кісінің еңбегін сырттан бақылап жүрмін. Мынау осы адамның мына рухына әсер етуге, енді бұнда жанын әсер ете алмайды, жандың өте бір біздің басқаруымыздан тыс нәрсе ғой, Құдайдың басқаруында. Мына рухын тазартуға, адам көзқарасын өзгертуге осындай өнерлердің сан сала түрлері көп. Мына ағаш шеберлігі дейді, ұсталық дейсің, бұрын кезде совет үкіметінде осыны көп пайдаланды ғой жастарға. Бірақ енді бұл жерде бізде бір ақ нәрсе бар қазір. Осылардың бәрін біз еліктен өткеру үшін неғосын біз ақылымыз жоғарылау керек. Яғни саналық қабілетіміз ашылу керек. Сондықтан бұның бір ақ нәрсесі бар. Мына Зікрия деген кісі жазып жатыр, мына Түркістаннан. Мына ақ пен қараның соғысы ғой, ақты көбейту керек дейді. Ақты қалай көбейтеміз? Ақты көбейтуден әр адам өз қауымының өз отбасын түзеу арқылы, және біз осы қазақ халқындағы мына жер ошақтарының қуатын ашуымыз керек көздерін. Міне осы арқылы бұған санаулы адам ғана қатысқанмен де, есесіне сол жүрген бана балдарға өзіне біздің ауа райымыз, біздің осы мына рухани түрі өрісіп тұрғыда біздің қуаттарымыз көре бастаса, анау мәңгүттеніп жүрген балдар өзінен өзі ояна бастайды. Таңертең ұйқыдан тұрған кезде ол басқаша болып оянады. Жақсы аға, жаңа бір өзгеру үшін жаңа арт терапия атанған үлкен ағамыз айтып отыр, ақсақал, билік пен қарапайым халық бірігу керек дейді. Біздер ажырап кеткен дейді. Билік өз басында жүр, бірнәрсе жаңа рухани жаңғыру деп, халық өз басында жүр, өзімен жүр, бірікпей жүр дейді. Соған ал дейсіз. Рас, не нәрсенінде от пен су, Алла Тағала от пен суды жаратқанда екеуі қарама қарсы ғой. Отқа суды құйсаң от өшеді, немесе от пен суға не қылатын болсаң жарылыс пайда болады, бу пайда болады. Бірақ осы екеуінің басын қосуды Алла Тағала осыны жаратылысқа да осы құпия не қылған. Оның ортасында не тұр? Ағаш тұр от пен судың арасында. Яғни ағаш тек. Сондықтан тек деген нәрсенің өзі барлық осы қарама қарсылық ақ пен қараның ортасынан тек пайда болады. Тек пайда мінекей. Сол қосудың енді қазір біз ел билікпенен жалпы қоғамның арасында қайшылық пайда болды. Қарама қарсылық бар. Енді көп енді дүниеменен мынау жақсылықты жеткендердің бәрі дұрыс қой, ел биліктің осы саясатын жақсы көреді. Бас керер осылай бола берсек деді. Бірақ бұндай бола бермейді ғой, өйткені халық ауырып жатыр, халық рухани осындай арпалыс күйзеліске түсіп жатыр. Ел биліктеріміз енді өздерінің жағдайлары жақсы, ол жағын ескеріп отқан жоқ. Сондықтан бұл екі ортада қанша қосыламын дегенде қосылмайды, бір бірін түсінбейміз ешқашан да. Мына дәрет алып қазір біз киім алып жүргендер, мынау жалаңаш жүргендер біздер ешқашан түсінбейді.
Бірақ осы рекордта не болу керек? Ол түгел мына басындағы чебетейді көріп таңғалады. Неге жүрген дейді? Я, қорқыныш пайда болады. Сондықтан бұның бір нәрсе, біз сол екі аралық жүйені қалыптастыру керек. Ол екі аралық жүйе қайықтан пайда болады. Осы қазір мына ата жолы деген мына ақ құсын қарлар қазір өзі көп айтып отыр, не болғанымызды білмей жатырмыз деп. Осы ақ құсын қарларды қазір қайттан ояту керек. Сол ақ құсын қарлар ғана емес, бұл жердегі біз дін арқылы біз бір-бірімізге қосылуымыз керек. Масхаппен. Ислам дініне ол қарама-қайшы болмай ма? Бір-біріміз. Мінекі, ислам дін дегенде біз ойлаймыз, мына ислам дінді біз арабты бір не болғанбыз, үлгі болғанбыз. Ислам деген адам атадан бері қалыптасқан бірлік деп не айтады? Адам біздің тіршілігіміз, өміріміз адам деген бір ғой. Оған енді имандар қалай қарайды? Имандардың білімі төмен. Имандар сол неге ғана орта топқа байланып қалған. Сосын қазір біз ойлаймыз, имандар қалай қарайды деп. Бұл жерде иман қалай қараймыз? Бұл жердегі міне құдайшылдық керек. Барлық нәрсе Құдай не дейді екен бұған? Мысалы, мына осымызге Құдай қалай қарайды екен деп. Осыны енді Құдай қалай қарайды? Енді бұл жерде тағы да қарама-қайшылық пайда болады. Біреу айтады, енді бір көріппен айтады, Құдай былай деп тұр дейді. Екінші біреу айтады, жоқ, былай деп тұр дейді. Міне осы бізге ең қазіргі ең қиын да күрделі деген осы құдайшылды мына ғалымдар, осы құдайшылды білімділер, осы құдайшылдықты мына ең мына елдің мына қарым айтқанда тұлғалар деймін, жаңа рухани ерекше адамдар солар меңгеру керек. Сондықтан бұны жаңа тексеретін ғылым мектебі ашылу керек. Ғылым мектебі болу керек. Мысалы, енді оның мен жүйесі бар. Қазір кеше бір Көкшетаудан хабар келді, бір бала жоғалып кеткен бір жігіт. Бүкіл әкімбат болып, бүкіл не болып, аудан болып бізде таба алмай жатыр дейді. Енді қазір бізде көрдіңіз ба, бізде ордалар аз, бір-екі қана өзі тексеруден өткен бар. Сол екі ордаға хабарлап жібердім де, ал сендер сұрап көріңдер деп. Біреулер айтып тұр, осынан бір Артур деген пәлен деген адамдардың қатысы бар, балдарын оны өлтіріп тастаған, енді 4 күн 5 күн осындай құдықта жатыр деген сияқты хабар келді. Енді екінші біреулерден хабар келіп тұр, оның жүрегі соғып тұр. Оны бір қамауда неғып тұр, олдан өзі тірі түбі хабар келеді, бір неме іспен байланысты деп. Көрдің ба, екі қарама қайшы. Сол бір осы орданың өзінен шығып тұр. А енді осындай орданың бір 10, 20, 30 маңғыстаудан соны сұратса, соның ішінден ең көп несін шығады ғой, қарашы. Ең көп қайсы? Тірі дегені көп па, өлі дегені көп па? Сол екінші жағымен де не ұрып өткен не, бұл жерде не де тұр? Ол ана егелері өзінің соның сол баланың әке шешесі ол құдайшылықтан, ата-бабаның жүйесінен ажырап қалғаннан болды. Енді олардың өздері тәубеге келіп, мысалы сол жерде орда болса, сол жерден барып, ақпарат құрбандық салып, сол өздері не болатын болса, онда ақпарат ашылады да. Міне осындай қазір осы арқылы біз әлем тіптен әлемдегі күрделі мәселелердің өзін шешелетін хабар алдырға. Енді бұдан да жоғары бар хабар. Яғни бұл енді қазір біз былай сұрадым, ол зікір. Мысалы, зікірдің кезінде қазір осыны біз ешкімге үйрете алмай жатырмыз. Бұған молдаларда қарсы, имамдарда, бұған біз өзіміздің ақ құсын қарларының өзі өте қиын, өте бір күрделі болғаннан кейін маңдай көзі ашу. Әлем маңдай көздің қалай ашылуын іздеп таба алмай жүр. Ал қазақты Алла Тағала тегін беріп қойып отыр. Кез келген тазалыққа, тақуалыққа жеңген маңдай көзін ашып, сол хабарды өзіне алдыруға болады. Мысалы, біздің айтып жатқандарымыздың өтірігін меңгерушінің сол ел билеушілердің өзі, дінші қауымдардың өздері осы зікірге қатысып, соған дайындығынан өтіп, Құдайдың өзін сұрауға болады да. Өзіне көрсетеді, рас па өтірік па деген. Жаңағыдай жерде, мысалы, сол әкеше жанашырлардың өзі сондай бір тақуалығы не болып, зікірге біз қатыстыратын болсақ, өзі көрсетеді де, балаң қайда жүрген. Нақты. Мінекей. Бұл жерде айналып келгенде қазір біз көп жерде айтамыз, ана көріпкел неге дұрыс айтпады, анау өйттің сонан көреміз да, өйткені Алла Тағала саған сынақ жіберді ма, соны айтпау керек, сенің балаң жоғалу керек, сенің осындай бір жағдайға түсуің керек, сенің дүниең жоғалу керек деді ма, ол сынақ. Егер де Алла Құдай рұқсат бермесе, оны сен қандай көріпкел болмақты не қылсаң да саған рұқсат бермейді. Сен рұқсат неден түседі? Сол тәубеге келу керек, соны жоғалтқан адам, соның жанашыры, сол адамның өзі сол амал қылса, сол жалбарынса, Құдайға неғылса, онда дұрыс ақпарат ашылады. Мінекей, біз осы жағын қанған. Сол сияқты әрбір... Енді әрбір осы өзін өзін рухани жаңғыртам, өзін өзін тазартам, бақытты болам деген адамның бәрі әрқайсы өзінен бастау керек та.
Бірақ ол оңай емес мына заманда. Мен кеше бір неге жаңа сұраққа не жауап бермедіңіз ау деймін. Не қолдан рухтандыруға қалай қарайсыз? А, иә, қолдан рухтандыру дегенге мен осы туралы осыдан 12-13 жыл бұрын Алла Тағаладан сұрадым. Маған 170 сұранға жауап беріледі, сұра деді. Сол кезде мен қолдан рухтандырудан қандай не құрымды қолдан рухтандырудан тексіздік пайда болады деді. Ана бала тек болмайды деді. Кез келген бір немен не атты, онда киім болмайды, онда белгілі аруақтық жүйе болмайды. Тексіздер пайда болады деді. Тіптен мына жыныстық ол деген енді деген қолдан рухтандыру түсінікті. Ол деген басқа бір бұрудың ұрығы болса, егер де өзінің күйеуінің ұрығымен рухтандырса, бәрібір тексіздік пайда болады. Себебі неге? Оны ғылымда дәлелденіп қойғанда, мына фотонды жарып екіге бөліп неған кезде ар жағынан неге суретке түсірген кезде алты тағы бейне пайда болған. Яғни ұрықтың деген мына некелі төсектік мына табиғи жағдай жыныстық қатынаста сол ұрықтың өзінің адам бойында еркектің бойында киімі қоса болады әйелге киім киін. Соны Құранда айтқан ғой, сендер бір бірің киімсіңдер деген. Яғни киім береді, зейнет киімі. Сол зейнет киім түсінікті жағдай. Киім деген ұрықтың киім деген мына біз адам өріс қой, адам бой өрісі. Сол өрісінде еркектің қасиеті, ақылы бәрі тұрады. Ана ұрықпен бірге ақыл қоса барады. Ақылы, қасиеті, тегі. Қолдан ұрықтырған кезде ол киім жоғалып кетеді. Киім бармайды ол кезде. Киімсіз болады да жалаңаш туылады бала. Егер сосын киімді басқа нәрседен алады. Әкенің ұрығы болғанмен де оның енді тегі нәсілі басқа болады киімі. Әйелдің өзінің мысалы телевизордан көреді, бір Мексиканың бірін киносын жақсы көреді, бір не соңында соған жалғанып кетеді да. Кез келген түсінбеймін енді, білмеймін енді. Енді осылай ғой, қазіргі мына сұрақ қоюшылардың өзі көбісі айтады, маған нақты жауап берші дейді да. Нақты жауап берші деп соны бұны былай айтуға болады. Бір кісі айтқан екен, маған Құран түсіндірші деп. Дедім, маған Құранды мен нақты соны Құран қалай екен соны білгім келеді деген. Сонда айтты, олай болса маған қияметке дейін өмір бер депті. Соған дейін жететін өмір бер, сол кезде мен саған Құран түсіндіріп берейін деп. Сол сияқты нәрсе ғой, бұл енді үлкен бір нәрсе. Бірақ айтып отқанда қазір өзің түсінбегенмен осы халықтың арасында мыңның ішінен біреу түсініп отыр менің айтқаным, а мынандай ғой деп. Киім деген не нәрсенің өзі, Құранды оқығандар не нәрсенің өзі, ешқандай мына Алла Тағала деген, біз Алла дегенді қалай ұғынамыз? Алла бар нәрсенің дейді баураушы деген. Ондайды айтып кеттік. Ал қазір деген бала туа алмай жатқанда кесірімен тудырады, алып шығады. Оған ал дейсіз. Бұның өзі зиян. Бұның өзі де зиян. Зиян екені белгілі, бірақ қандай бір рухани? Енді дұрыс қой, енді бұл қазір біздің Құдайдың рахымының өзінде де мындай тұр. Біздің қателігіміз, біздің күнәміз, біздің деміз ешқандай да Алла Тағаланың бізге бұйырған ісіне сәйкес келмейді. Біз қанша біз дінді меңгере берейік деген, біз міндетті түрде сонда қателік жасаймыз. Біз міндетті түрде біз сондай бір осындай бір зұлымдыққа түсеміз. Сонда Алла деген сол сендердің күнәлерің көзін кешіріп жібереді деген. Міне қазір біз осы заманға егер де шыныменен Құдайдың түсірген қағидасымен ғана біз өмір сүретін болсақ, біз бәріміз қырылып қалар едік та. Біздің бәріміз өмір сүруге біз лайық болмас едік. Бірақ Алла Тағала сол кесіріп жасап алынып жатқан болсын, басқа да жағдай болсын, соның бәріне Алла Тағала ол кешіріменен соған керекті өзінің рухани азығын беріп жатыр Алла. Бірақ біз сол рухани азығын берген азығына біз соны қайтарым болмайды. Яғни сауда ғой ол. Соны біз түбін қайтаруымыз керек. Сен мейлі қайдан ем ала бер, мейлі дәрігерден ем ал, мейлі басқа жан ем ал, оның сен рухани қуат алдың, соны енді қайтару керек. Оны сен садақаң бар, сауап ісің бар, сол ата бабаның аруағы арқылы сен соны қайтып беруің керек. Соны бермегеннен кейін біз алады осындай тағдыр зұлымдыққа түседі. Біз қарыз боламыз Құдайға. Уақытта бір қорытындысы. Енді бұл енді қорытынды деп те айтуға болмайды. Бұл бүгінше әлде де бұл әңгіме жалғаса береді. Қазіргі жағдайда қандай жағдайда болсын, бізге сырттан келген болсын, іштен салған болсын, қандай болсын да түрлі біздің білімдеріміз, ақпараттарымыздың бәрінде қазір қарсылық бар. Біздің жақындық, туысқандық жібімізді үзіп жатыр, махаббатымызды. Махаббат яғни сондықтан ең бірінші қазір қазақ халқы не керек? Біз қазақ халқы бір ата бір анадан туғанымызды, біздің осы қазақтық тегімізді, біздің осы мына
білім өнерді біз шетелден басқа елден алғанмен де ілімнің бәрін әлемге біз ілімнің қайнар көзі, бұлағы, сол ең Құдай патшалығында өмір сүрген халықпыз. Сондықтан Алла Тағала бізге сол бұрынғы ата бабаларының тегіне, сол Құдай патшалығында өмір сүрген іліміне жалғануға нәсіп етсін. Бір-біріміздің қазақты бір-біріміз бір әке бір шешені туғандай жақсы көретіндей Алла Тағала сол иман берсін деп дейік, соған жетейік, соған бір-біріміз қызмет жасайық.